Қайырлы күн, достар! Бүгін сіздермен қамыры жұп-жұмсақ, өте оңай жасалатын тюльпан самсаның жасалу жолымен бөлісетін боламын. Алдымен арнама тіркеліп, лайк басып қойыңыздар. Ендеше алдымен онға жарты шай қасық тұз және бір шай қасық қопсытқыш салып араластырып аламыз. Содан кейін сары майды салып, қолымызбен он мен майды біріктіре отырып, крошка жасап аламыз. Мінекей осында крошка шығу керек, енді қаймақты қосып, қамыр елейміз. Бұл жерде мен 20% қаймақ қостым. Егер сіздер 15% қаймақ қосатын болсаңыздар, бірден 300 грамм салмай, аз-азан салыңыз. Және қаймақ бөлме температурасында болу қажет. Қамыр еленген соң 20 минутқа бетін жауып қоямыз. 20 минут өткеннен кейін қамырды екі бөлікке бөліп, қолымызбен ары-бері дөңгелете отырып, сопақша тәріздес етіп жасаймыз. Содан кейін оны бірнеше бөліктерге бөлеміз, өзіңіз қалауыңызша кішірек, орташа, үлкендей өтіп жасай берсеңіздер болады. Самса піскенде екі есеге ұлғаяды, сол үшін мен орташа бөліктерге бөліп алдым. Жайған кезде ыңғайлы болуы үшін бөліп алғаннан кейін қамырды дөңгелектеп аламыз. Барлығын домалақтап алдық, енді тақтайға қойып, үстінен пищевой немесе салафан жауып, тоңазғышқа 30 минутқа қоямыз. Қамырымыз тоңазғышта тұрған уақытта салмасын даярлап қоямыз. Мен алдымен пиязды турап, оған шай қасық тұз, паприка, кориандр, қара бұрыш қосып араластырып қоямын. Сонда пияздың суы бөлініп, дәмдеуіштері ашылып, етті қосқан кезде самсамыз шырынды болады. 30 минут өткеннен кейін қамырды тоңазғыштан алып, оқтаудың көмегімен ортасын көп баспай, көміне шет жақтарын жайып жұқартамыз. Мінекей пияздың шырыны бөлініп, әдемі болып тұр, енді тартылған етті және болгар бұрышын қосып араластырамыз. Өз қалауыңызша салмасына картоп немесе асқабақ салсаңыздар да болады. Қамырды кішкене ғана шетінен кесіп, салмасын салып, шет жақтарын қолмен басып, видеода көрсеткендей орап шығамыз. Қалған ашық қалған жерлерін біріктіріп, жабыстырып шығамыз. Бізде осындай үшбұрыш тәріздес тюльпан самсам шығады. Дайын болған самсалардың арасын алшақтау етіп орналастырамыз. Міндетті түрде астына пергамент қағазын немесе май жағып қоямыз. Және жұмыртқаның сарысын жағып, үстіне күнжұт немесе мак сепсеңіздер болады. Бұл жерде мен қара және ақ күнжұтты қолдандым. Дайын болған самсамызды алдын ала қыздырылып тұрған пеште 180 градуста 45 минут арасында пісіріп алдым. Өз пешіңіздің қызуын аңғайлап, уақытын қойыңыз. Яғни бірінші 35 минутқа қойып көріңіз, егер піспесе 5 минуттан қосып отырыңыз. Өйткені менің пешімде ұзақ піскенімен сіздің пешіңізде тез пісуі мүмкін, немесе керісінше болуы да мүмкін. Қамыры үгітіліп тұратын жұп-жұмсақ самсамыз дайын болды. Міндетті түрде жасап көрулеріңізге кеңес беремін. Біздің отбасымызға өте ұнады, сіздерге де ұнайды деген сенімдемін. Сіздермен болған Айгерім, келесі жаңа рецепте кездескенше күн жақсы болсын.